Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Сіздерге бүгін оқылатын дәріс сабағының тақырыбы темір және оның негізіндегі қорытпалар. Біздің кафедра металлургия, материалтану және нанотехнология кафедрасы деп аталады. Оқытушы Султанмұрат Гүлмира Изатуллақызы. Дәрістің жоспары: бірінші, темір және оның негізіндегі қорытпалар. Екінші, темір көміртегі және темір цементит күй диаграммалары. Үшінші, болаттардың топтастырылуы, болаттарды маркілеу. Төртінші, шойындар, құрылымы және қасиеті. Шойындардың түрлері: сұр, беріктігі жоғары, соғылымды, оларды маркілеу. Темірдің қашан және қай жылы ашылғаны жөнінде нақты дерек жоқ. Ол ескіден келе жатқан көненің көзі. Қазіргі әр оқушыға мәлім, феррум атауы латынның металл деген сөзінен алынған. Магнитті теміртас Оралда, Қазақстанда, қызыл теміртас Кривой Рогта, Белградта, тағы басқа жерлерде кездеседі. Темір сұрғылт түсті металл. Таза темір атомдық номері 26, атомдық салмағы жуықтап алғанда 56, электрондық құрылымын химия пәнінен жақсы білесіздер. Темірдің балқу температурасы 1539 градус Цельсий, қайнау температурасы 3200 градус Цельсий шамасында, ал тығыздығы 7,168 грамм бөлінген сантиметрдің 3 дәрежесі. Темір қатты күйінде екі түрлі аллотропиялық сипатта кездеседі, яғни альфа 911 градус Цельсийді, гамма 1392 градус Цельсийді. 911 градус Цельсий температурадан төмен және 1392-ге дейінгі аралықта, жоғарғы балқу температурасына дейін көлемге орталықтандырылған текшелі альфа темір тұрақты. Ал 911-ден 1392 градус Цельсий температуралар аралығында жаққа орталықтандырылған текшелі гамма темір тұрақты. Шындығында темір альфа және темір сигма бұл да темірдің бір көрінісі. 768 градус Цельсийде күйрей нүктесі ол температурадан төмен, альфа темір ферромагнитті қасиетке ие болады. Металдар құрамында жүретін фазалық айналым процестеріне сәйкес температураларды межелік немесе кризистік нүктелер, кризистік температуралар деп атайды. Француз ғалымы Осмонд кризистік температураларға сәйкес болатын металдардың құрамында пайда болатын айналым процестерінің кризистік нүктелерін А1, А2, А3 символдарымен белгілеуді ұсынған болатын. Француз тілінен аударғанда «кідіру, бүгілу» деген сөзінен алынған. Себебі салқындату немесе қыздыру қисықтарында осы кризистік температурада кідіріс алаңдары байқалады. Темірдің түрленуінің кризистік температуралары 1539 балқу, қыздырғанда темір гамма, темір сигмаға түрленуі 1392 градус Цельсийді, ал қыздырғанда темір альфа, темір гаммаға түрленуі 911 градус Цельсийді. Күйрей нүктесі А2, 768 градус Цельсийді. Темір көміртегі қорытпалар: болат пен шойын. Құрамында 2,14% көміртегісі және басқа элементтер бар қорытпасын болат деп атайды. Болат қорытпаларының құрамында көміртегіден басқа кремний, марганец, фосфор, күкірт, оттегі кездеседі. Темір мен көміртек қорытпалары, яғни көміртегін мөлшері 2,14%-дан жоғары болғанда шойын деп аталады. Шойын құрамындағы көміртегі графит және цементит түрінде кездеседі. Графиттің пішініне және цементиттің мөлшеріне байланысты шойынның түрлері: ақ, сұр, соғылымды және беріктігі жоғары шойындар болады. Шойынның құрамында тұрақты қоспалар: пайдалы кремний мен марганец, зияндылары күкірт пен фосфор болады. Ал легірлеуші элементтер ретінде хром, никель, ванадий, алюминий, тағы басқа. Темір көміртегі жүйесінде кездесетін фазаларға сұйық ерітінді, аустенит, феррит, цементит және графит жатады. Аустенит дегеніміз көміртегінің гамма темірдегі қатты ерітіндісі.
кристалдық тор жаққа орталықтандырылған текшелі. Көміртегінің гамма темірдегі ерушегі 1147 градус Цельсийді 2,11%-ға тең. Феррит көміртегі атомдарының альфа темірдегі ену ерітіндісі. Кристалдық торы көлемге орталықтандырылған текшелі. Альфа темірдің торындағы көміртегі атомдары орналасатын бос орындардың өлшемдері кіші болғандықтан, олардың альфа темірдегі ерушегі гамма темірдегіге қарағанда әлде қайда төмен. Ең үлкен ерушегі 727 градус Цельсийда 0,025%, ал бөлме температурасында 0,06%-ға тең. Цементит – темір мен көміртегі атомдарының химиялық қосылысы. Кристалдық торы элементар октаэдрлерден тұратын ромб тәрізді. Октаэдрлердің негізгі өстері бір-бірімен белгілі бір бұрыш жасап орналасады. Әрбір октаэдрдің ортасында көміртегінің атомы, ал бұрыштарында темір атомдары орналасады. Көміртегі атомдары периодтары А, Б және С болатын ромб тор құрады. Октаэдрде темірдің 6 атомы көміртегінің 1 атомын қоршап тұрады. Сонымен бірге әрбір темір атомы көршілес 2 октаэдрге ортақ. Сондықтан цементиттегі темір және көміртегі атомдарының қатынасы 3-тен 1-ге тең. Цементит ферромагнитті, металдық электроөткізгіштігі бар фаза. Сондықтан онда коваленттік байланыстан металдық байланыс күштірек болуы мүмкін. Кристалдық графиттің құрылымы көміртегі, яғни екі аллотропиялық түріде болады, олар алмаз және графит. Алмаз көміртегінің сирек кездесетін түрі және қорытпаларда кездеспейді. Ал графит тек көміртегі атомдарының гексагондық қабаттарынан тұратын кристалдық торы бар фаза. Әрбір қабатта орналасқан атомдар арасында ковалентті күшті, ал көршілес қабаттарда орналасқан атомдардың арасында әлсіз Ван дер Вальстік күштеріне ұқсас байланыстар бар. Сондықтан графиттің қабаттары бір-бірінен оңай бөлінеді. Графит электр тоғын жақсы өткізеді. Балқу температурасы өте жоғары. Графит темір көміртегі қорытпаларында бос күйде болатын көміртек. Графиттің кристалдық құрылымы қабатты болғандықтан қаттылығы мен пластикалық қасиеті төмен. Графит аустенит және цементиттің кристалды құрамын қарағанда мынадай қорытындыға келуге болады. Цементит және аустениттің кристалды құрылымы бір-біріне ұқсас, ал аустенит пен графиттің бір талай армашылығы бар. Аустенит пен цементит құрамы бір-біріне жақын. Аустенит пен графиттің құрамына қарағанда аустенитте 2,14% көміртегі, цементитте 6,67% көміртегі. Ал графитте 100% болады. Сондықтан цементит пен графит кристалдануын салыстырсақ, цементиттің аустениттен сондай ақ балқымадан түзілуі жеңілдеу графитке қарағанда. Және де кинетика жағынан қарағанда қатты ерітіндіден және балқымадан цементиттің графитке қарағанда түзілуі оңай. Сонымен бірге графит тұрақты фаза. Цементиттің тұрақтылығы төмен. Сондықтан феррит пен графит немесе аустенит пен графит қоспасының бос энергия қоры феррит пен цементит немесе аустенит пен цементит қоспасынан төмен болып келеді. Темір көміртегі және темірдің карбиді жүйесінің фазалық диаграммасында тұрақты және метатұрақты фазалық тепе-теңдіктер көрсетілген. Мысалы, SD, S'D, ES және E'F', EF және E'F', PK және PK' сызықтары бар. Темір көміртегі диаграммасында сұйық фаза L, аустенит, гамма, феррит, альфа және сигма, графит G әріптермен белгіленген. Цементиттің формуласы темір 3 көміртегі. Диаграммадағы сызықтардың мәндері келесі төмедегі слайдтарда толық көрсетілген.
Яғни А, Б, С, Д ликвиды сызығы құрпалардың бастапқы кристалдану температураларына сәйкес келетін нүктелердің геометриялық орны. Ликвиды сызығынан жоғары жатқан кез келген нүкте темір көміртекті қоспалардың сұйық күйін анықтайды. А, H, I, E, S, F солиды сызығы барлық көміртекті құрпалардың кристалдану температураларының соңғы мәніне сәйкес нүктелердің геометриялық орны. Перитектикалық, эфтектикалық және эфтектоидтық түрленулер EF солиды сызығынан төмен, мысалы, химиялық құрамы E және F нүктелерінің арасында жатқан қорытпаларда тұрақты температураларда эфтектикалық өзгеріс жүреді. L сұйық фазасы ауысыңын қосылған цементитке түзіле отыра ледебурит механикалық қоспасын түзеді. E-F солиды сызығынан төмен, яғни графит түзіледі. Қатты қорытпалар аймағында SE метатұрақты жүйеде көміртегінің аустениттегі ерушегін көрсететін сызық, немесе суытқанда аустениттен цементиттің бөліну температурасын көрсетеді. S-E- тұрақты тепе-теңдік күйінде көміртегінің аустениттегі ерушегін көрсететін сызық аустениттен графиттен бөліну температурасын көрсетеді. PK эфтектоидтық тепе-теңдік сызығы химиялық құрамы және К нүктелерінің аралығында жататын қорытпаларда эфтектоидтық өзгеріс жүреді. Яғни аустенит феррит альфа қосылған цементитке түрленеді. Оны перлит деп атайды. Егер де тұрақты тепе-теңдік күйде эфтектоидтық өзгеріс жүрген жағдайда аустенит альфа феррит қосылған графитке түрленеді. С нүктесінде 4,3 эфтектикалық температурада гамма фаза және цементитпен тепе-теңдікте тұрған эфтектикалық сұйық фазадағы көміртегінің мөлшері. Ал С-та 4,126% аустенит және графитпен тепе-теңдікте тұратын эфтектикалық сұйық фазадағы көміртегінің мөлшері. Е нүктесінде 2,14% эфтектикалық температура. Фаза және цементитпен тепе-теңдікте тұрған аустениттегі көміртегінің мөлшері. Е-штрих 2,11% эфтектикалық температурада сұйық фаза және графитпен тепе-теңдікте болатын аустениттегі көміртегінің мөлшері. Ал S нүктесінде 0,18% альфа-ферритпен және цементиттен тепе-теңдікте болатын аустениттегі көміртегінің мөлшері. S-штрих нүктесінде 0,69% көміртегінің мөлшері. Эфтектоидтық температурада графитпен және альфа-ферритпен тепе-теңдікте тұрған аустениттегі көміртегінің мөлшерін көрсетеді. 1153 градус Цельсийде эфтектикалық өзгеріс, 1147-де эфтектикалық өзгеріс, 738 градус Цельсийде эфтектоидтық өзгеріс болады. Құрамында 2,14%-дан көп көміртегі бар қорытпалар шойындар деп аталатындығына біз тоқталғанбыз. Енді олардың кристалдануы кезінде эфтектикалық өзгеріс орын алады. Шойындар құрамындағы көміртегі күйіне байланысты ақ және сұр шойындар деп екіге бөлінеді. Ақ шойындарда көміртегі темірмен химиялық қосылыс темір карбидін құрып байланыста болады. Ал сұр шойындарда көміртегі жеке графит кристалдар түрінде олардың фазалық құрамы мен құрылысының бір бөлігі болып табылады. Құрамындағы көміртегінің мөлшеріне қарай эфтектикалық, эфтектикаға дейінгі, одан кейінгі ақ және сұр шойындар болып бөлінеді. Термодинамикалық жағынан қарағанда аустенит графитті қоспа, аустенитті цементит қоспасынан тұрақтылау болып келеді. Егер осы схемада аустенит пен графит қоспасының еркін энергиясын сипаттайтын сызық жіберсек, сонда ол бүкіл температурада аустенит пен цементит қоспасының еркін энергиясы сызығынан төменірек орналасуы қажет. Демек, аустенит пен графиттің еркін энергия сызығы сұйықтың еркін энергия сызығынан 1147 градус Цельсий температурадан жақынырақ, яғни 1153 градус Цельсийді қиып өтеді. Яғни L сұйық фазасы
түрленеді алшинин қосылған цементитке. Мета тұрақты да ал тұрақты күйде граммасында алшинин қосылған графитке түрленеді. Келтірілген термодинамикалық қорытындылар тепе-теңдік фазалық күйде граммасында көрсетіледі. Егер темір көміртегі жүйесінде темірдің негізіндегі сұйық және қатты ерітінділермен феррит, аустенит, графит тепе-теңдікте тұрса, онда мұндай фазалық тепе-теңдіктер тұрақты. Егер бұл фазалар мен цементит тепе-теңдікте болса, онда тепе-теңдіктер уақытша тұрақты күйде болады. Оны метатұрақты деп атайды. Тұрақты тепе-теңдіктер үшін термодинамикалық потенциалдың минимумы уақытша тұрақты тепе-теңдіктеге қарағанда төмен жатады. Балқымадан не болмаса, аустениттен графиттің түзілуі өте баяу жүретін процесс. Графит туындыларының түзілу жұмысы өте үлкен, және көміртек атомдарының диффузиясы көп болуы мүмкін. Сондықтан, балқыма мен қатты ерітіндіден графит түзілу процесі өте баяу жүретін процесс болып табылады. Графит түзілу себептері әрбір жоғары көміртекті қорытпаларда, шойындарда, өте майда әртүрлі қоспалар болғандықтан графиттің кристалдануы сол бөлшектерде жүре бастайды. Темір көміртегі қорытпалар көміртегісінің мөлшері бойынша болат және шойын қорытпалары үш топқа бөлінеді. Құрамындағы көміртегінің мөлшеріне қарай эвтектоидқа дейінгі, яғни көміртегісінің мөлшері 0,02-ден 0,08%-ға дейін, эвтектоидты 0,08%, және эвтектоидтен кейінгі 0,08-ден 2,14% көміртегі бар болаттар болып келеді. Сол сияқты құрамындағы көміртегінің мөлшеріне қарай шойындарда эвтектикаға дейінгі және эвтектикадан кейінгі шойындар болады. Қорытпалардың кристалдануы әр қашанда белгілі бір суыну дәрежесін қамтамасыз еткенде басталады. Көп жағдайда кристалдану процесі фазалық диаграммадағы сызықтарға толығымен қорытпаларда жүретін фазалық өзгерістердің ерекшеліктерін талдау қажет болса, онда асыра суыну дәрежесі ескеріледі. Төменде болаттар мен шойындардың фазалық құрамы мен құрылысының қалыптасуы темір көміртегі жүйесінің диаграммасына сәйкес қарастырылады. Суыну кезіндегі болаттардағы түрленулер. Эвтектоидқа дейінгі болаттардың микроқұрылымдары келтірілген, яғни СТ10, СТ20, СТ30, СТ40, СТ60 маркалы болаттарының құрылымын құраушылары феррит пен перлит. Эвтектоидтан кейінгі болаттардың микроқұрылымдары келтірілген, мысалы У8 және У12А болаттарының құрылымын құраушылары перлит пен цементит екінші реттік болып табылады. Құрамында 2,14%-дан 4,13%-ға дейінгі бар ақ шойындар кристалданғанда сұйық фазадан алдымен алғашқы аустенит кристалдары бөлінеді. Кристалдану кезінде сұйық фазаның құрамы лейкедус бойымен эвтектикалық нүктеге дейін 4,13% көміртегінің мөлшері, аустениттің құрамы солидус бойымен E 2,14% көміртегі нүктесіне дейін өзгереді. Аустенит кристалдарының құрамы біртекті болмайды. Дендриттік таралудың нәтижесінде 1147 градус Цельсийда эвтектикалық өзгеріс орын алады. Аустенит және цементит кристалдарынан тұратын эвтектикалық механикалық қоспаны ледеборит деп атайды. Слайдта эвтектикаға дейінгі ақ шойының микроқұрылымы көрсетілген. Суреттің ірі қара түсті бөліктері сұйық фазадан бөлінген алғашқы аустенит кристалдарының орнында пайда болған эвтектоидтық қоспа перлит. Қалған бөлігі эвтектикалық кристалл ледеборит болып табылады. Оның ішінде қара нүкте тәрізді кристалдар эвтектикалық аустенит, ал ақ түсті каркас эвтектикалық цементит. Слайдтан алғашқы аустениттің дендриттер түрінде бөлінетіні көрініп тұр. Олардың бұтақтарының арасында ледеборит бөлінеді. Ал келесі суретте эвтектикалық ақ шойынның микроқұрылымы көрсетілген, ол таза ледеборит.
Ал егер де құрамында 4,13%-дан 6,67%-ға дейінгі көміртегі бар ақ шойындарда алдымен сұйық фазадан алғашқы бірінші цеметит бөлінеді. Температура төмендегенде сұйық фазаның құрамында ДС сызығымен эвтектикалық нүктеге дейін өзгеріп, темірге байиды. Цементиттің химиялық құрамы тұрақты. Оның тек салыстырмалы шамасы арта түседі. 1147 градус Цельсийда эвтектикалық сұйық аустенит пен цементиттің қоспасына ыдырап, кристалдану процесі аяқталады. Эвтектикалық температурадан төменірек бұл шойындардың құрылымы лидогуриттен және бірінші цементиттің жалпақ ұзын тақтайшаларынан тұрады. Жалпы өндірістік жағдайда суытқанда ақ шойынның құрылымы қалыптасады. Өйткені тез суытқанда графиттің 100% көміртегі орнына цементиттің 6,67% көміртегісі пайда болуы термодинамикалық тұрғыдан тиімді. Кейде суыну жылдамдығы онша үлкен емес, орташа болғанда химиялық құрамы күрделі, эвтектикаға дейінгі шойындарда алғашқы аустенит бөлінгеннен кейін лидогуритпен бірге ферритті эвтектика құрылады. Мұндай құрылымы екі түрлі эвтектикалық қоспалардан тұратын шойындарды аралас шойындар деп атайды. Көміртегінің мөлшері бойынша көміртекті болаттардың топтастырылуы, болат химиялық құрамы, белгіленуі, сапасы, тотығу дәрежесі мен құрылысы бойынша жіктеледі. Химиялық құрам бойынша көміртекті және лигірленген. Белгіленуі бойынша құрал сайманға, конструкцияға арнаулы. Сапасы бойынша кәдімгі сапалы, сапалы, жоғары сапалы, ерекше жоғары сапалы. Тотығу дәрежесі бойынша тынық, жартылай тынық, қайнайтын болаттар болып бөлінеді. Лигірленген конструкциялық болатты маркілеу. Лигірленген конструкциялық болат санмен және әріппен белгіленеді. Мысалы, 15H, 12HN, 3A, 18HGT және тағы басқан. Марканың алдында келтірілген сан пайызының жүздік үлесіндегі көміртегінің орташа құрамын көрсетеді. Санның оң жағындағы әріп лигірлейтін элементті белгілейді. Енді лигірлеуші элементтерді қандай әріптермен белгілейді? А әріпімен азот, Б ниоби, В вольфрам, Г марганец, Д мыс, Е селен, К кобальт, Н никель, М молибден, П фосфор, Р бор, С кремний, Х әріпімен хром, Ф ванадий, С цирконий, Ю әріпімен алюминийді белгілейді. Ал Че әртменен сирек жер металдарын белгілеу қалыптасқан. Жай сапалы болады. А, Б, В деп үш топқа бөлінеді. А топтағы болады дайындаушы зауыттан механикалық қасиетімен көрсетіліп беріледі. Б топтағы болады химиялық құрамының көрсетілуімен келеді. Және кейбір жағдайда термиялық өңдеуді қажет ететін бөлшектерді дайындайды. В тобының болады пісіру конструкциясының өндірісіне негізделген, дайындаушы зауыттан химиялық құрам мен механикалық қасиетті көрсетілуімен береді. Мысалы, У7А болады, У әрпі көміртекті дегенді, 7 саны көміртегінің құрамы, 0,07% А жоғары сапалы екендігін көрсетеді. АС сызықша 1 автоматты болады, құрамында қорғасын бар екендігін. Көміртегінің мөлшері 0,11%. Шарикті шпекті болаттарды ша-ха әріпімен белгілейді. Ха әрпі хромның ондық үлесіндегі хромның құрамын береді. R18 маркілі болады, жылдам кесетін болады, яғни R әрпі рапид сөзінен алынған. Құрамында 18% вольфрам бар. Темір көміртегі жүйесінің фазалық диаграммасы. Құрамында 2,11%-дан 4,26% көміртегі бар эвтектикаға дейінгі сұр шойындарда кристалданғанда сұйық фазадан алдымен алғашқы аустенит бөлінеді. Температура төмендегенде сұйық фазаның құрамы B'C' сызығы бойымен эвтектикалық C' 4,26% көміртегі нүктесіне дейін, ал фазаның құрамы IE' сызығымен нүктесіне дейін өзгереді. Өндірістік жағдайда тез суытылғанда
Ауырсинит пен сұйық фазадағы көміртегінің концентрациясы едәуір жоғары болады. Баяу суытқанда фазалық диаграммаға сәйкес 1153 градус Цельсийда эвтектикалық өзгеріс, яғни L сұйық фазасы ауырсинит қосылған графитке түрленеді. Эвтектиканың құрылуы алдымен графиттің пайда болуымен басталады. Графиттің туындысы бұрын пайда болған алғашқы ауырсиниттің бетінде пайда болуы мүмкін. Шойындардың түрлері. Мана біз айтып өткендей, ақ, сұр, соғылымды және беріктігі жоғары шойын болады дедік. Арғайсына жеке тоқталған жағдайда ақ шойын дегеніміз барлық көміртегі цементит түрінде бөлінеді. Бұл шойынның құрылымы перлит, ледобурит және цементит. Сұр шойын. Бұл шойынның құрылымында көміртегі толығымен немесе жартылай графит түрінде болады. Соғылымды шойын. Ақ шойынды күйдіріп, цементит ыдырау нәтижесінде үлпек қар тәрізді графит шығарылады. Беріктігі жоғары шойын. Бұл шойын құрамында кристалдану процесі кезінде шарлы графит түзіледі. Келесі жартылай ақ шойын. Көміртегінің мөлшері 0,18 болғанда цементит түрінде бөлінеді. Құрылым құраушылары перлит, ледобурит және пластинкалы графит болады. Шойындағы графит сұйық балқымадан және қатты ерітіндіден кристалдану кезінде түзіледі. Күйдіру кезінде ақ шойындағы цементит ыдырау арқылы графит бөлінеді. Бірінші, графит пайда болу процесі сұйық фаза мен қатты ерітіндіден ауырсиниттен өтеді. Екінші, құрамында графиттендіретін элементтері көміртегі, кремний, алюминий бар шойынды баяу суытқан кезде ғана графиттің пайда болуы мүмкін. Үшінші, ақ шойын күйдіру кезінде цементит ыдырайды, нәтижесінде графит алуға болады, яғни темір мен көміртегіге түрленгендіктен. Эвтектикада графит жетекші фаза болып табылады. Ол бет ауданы ерекше дамыған формасы күрделі, ірі көлемді кристалдар түрінде өседі. Мұндай кристалдың әрқайсы эвтектикалық колонияның негізі қаңқасы болып табылады. Суыну жылдамдығы аз болса, графит кристалының бетіндегі қырлары аласа, жұқа болып келеді. Үлкен болса, онда оның қырлары биік және күрделі формалы болып келеді. Графит кристалдарының ауданы үлкен, сыртқы беттері оның кристалдық торының гексагондық жазықтығы болып табылады. Эвтектикалық колонияда ауырсинитте монокристалл болуы мүмкін. Ол графит кристалдарының бетінде пайда болады. Сөйтіп, ауырсинит графит эвтектикасы бикристалл түрінде орналасады. Графиттің әртүрлі формада болуына байланысты шойынның микроқұрылымы келесі слайдта көрсетілген. Шойындағы графиттің сыртқы пішіні мынадай болып көрінеді. А суретте сұр шойындағы пластинкалық графит, Б суретте беріктігі жоғары шойындағы шарлы графиттің сыртқы пішіні, В суретте ұлпа мақта тәрізді графит берілген. Құрамында ауырсинит графит эвтектикасы бар шойынның сынған беті сұр түсті болып келеді. Сондықтан мұндай шойындарды сұр шойын деп атайды. Графитті эвтектикалық колония едәуір тез өседі. Колонияның ішінде сұйық фазамен жанысатын ауырсинитке қарағанда графиттің қабырғалары тезірек өседі. Өсіп келе жатқан графит қырларының бетінде ауырсинит кристалданады. Графит қырларының көлденеді.